28 маусым байланыс және ақпарат саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Халықтың үнін ұлыққа жеткізіп, қоғамдағы маңызды рөлді айқындайтын журналистер күні өңірде де сән салтанатымен аталып өтті. Қазақстан Республикасы журналистер одағы Шығыс Қазақстан облысы филиалы мерекелік жиын ұйымдастырып, бірқатар марапаттарды табыстады. Шараның басты демеушісі Қазсинк жауапкершілігі шектеулі серіктестік болды. Әрелде ақпарат саласы қоғамдық пікір қалыптастыратын маңызды сала. Журналистер қашанда ұлт мүддесін бәрінен биік қоятын жасампаздық пен жақсылықтың жаршысы. Кәсіби мерекеге орай аймақтағы бақ өкілдері бас қосты. Тілшілер қауымын журналистер одағының шығыстағы филиалы құттықтады. Жылдағы дәстүр бойынша енді бүгін Шығыс Қазақстан журналистер одағының филиалы бүгін үлкен мереке ұйымдастырып отыр. Мұнда енді Шығыс Қазақстан облысындағы барлық журналистер кеше ғана 65 жылдығын атап өткен мінекей телевидение Шығыс Қазақстанның, одан кейін 100 жылдан асқан Рудный Алтай, 90-нан асқан Дидар газеті және облыстық басқа қалалық газеттердің барлығының журналистері жиналып отыр. Халықтың тіршілігінен, әлеуметтік әл-ауқатынан, руханияты мен қоғам тынысынан хабар тарататын қаламгерлер үшін бұл мерекенің орны ерекше. Бүгін міне өте қуанышты күн. Бұқаралық ақпарат құралдарының мейрамы. Мен мұны ақпарат құралдарында, Қазақстанның ақпарат құралдарында, оның алдында КСРО-ның ақпарат құралдарында 40 жылдан артық еңбек еттім. Бүгін маған Қазақстанның құрметті журналист деген атақты беріп, өте қуантты. Одақтың шығыстағы филиалы биыл бірқатар шараларды ерекше формат өткізді. Оған тек облыс орталығының журналистері ғана емес, аудандағы тілшілер қауымы да қатысты. Биыл Қазақстан журналистер одағының Шығыс Қазақстан облыстық филиалы біздің кәсіби мерекеміздің қарсаңында көптеген шаралар өткізді. Оның бірі ұлттық ұлан Шығыс өңірлік қолбасшылығымен бірлескен әскери ойын, яғни журналистерге арналған әскери ойынның түрі өтті. Одан кейін тұңғыш рет Өскемен қаласында жазушы журналист Марат Қабымбай атындағы шағын футболдан республикалық турнир өтті. Ол жерге еліміздің 8 өңірінен түрлі командалар келді, сайыс тартысты өтті. Сонымен қатар қыздарға арнап біз боулингтен арнайы сайыс ұйымдастырдық. Журналистер одағына аймақтың 5 журналисті мүше болды. Солардың бірі Агни Приертыша Ақбұлақ газетінің бас редакторы Дәулет Абілқасымов. Жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін, осы салада жұмыс істеп жүргеннен кейін, осы журналистер одағының бір мүшесі болсақ деген көптен ой болған. Сол ойымыз бүгін жүзеге асып, енді журналистер одағының мүшесі болып жатырмыз. Барлық осы журналистер одағының мүшесі болған, бүгін мүшесі болған және де жалпы журналистерді бүгінгі төл мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық тілеймін. Салтанатты шараның соңында келген қонақтарға мерекелік дастархан жайылды. Фатима Тілеханқызы, Шынар Дүйсенғали, Асхат Ордыбаев, Алтай, ақпарат.